Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін 67-ші сабақты өтеміз. Сабақтың тақырыбы мазмұндама, қамқорлық. Ең алдымен мазмұндама дегеніміздің не екенін біліп алайық. Алдыңғы сабақта өткенбіз, бір қайталайық. Мазмұндама дегеніміз белгілі бір мәтіннің мазмұны бойынша жазбаша түрде баяндап беруді біз мазмұндама дейміз. Мазмұндаманы жазу үшін бірінші мәтінді оқу керек, немесе тыңдап танысу керек. Және де мәтінде кездесетін түсініксіз және жазылуы қиын сөздердің мағынасын анықтап, қалай жазылатынын білу керек. Содан соң ғана мазмұндаманы жазып бастаймыз. Бізге берілген мәтін осы. Тақырыбы қамқорлық. Құмырсқа далаға шықты. Жемістер де піскен. Дәл қасында әдемі көбелектер ұшып қонып жүр. Кенет бір көбелек өрмекші торына түсіп қалды. Құмырсқа оны аяп кетті. Ол торды тісімен қиып тастады. Көбелек оған алғысын жаудырды. Сосын құмырсқа құрттың ағашты кеміріп жатқанын көрді. Ағашты аяп, құртқа қатаң ескерту жасады. Құмырсқаны көрген құрт қаша жөнелді. Құмырсқа ағашқа осылайша қамқорлық танытты. Балдырған журналынан алынған мәтін екен. Мазмұндама жазу үшін мәтінді бір рет қана оқу ол аздық етеді. Тағы да бір қайталайық, одан соң мазмұндаманы қалай жазу керек екенін көшеміз. Құмырсқа далаға шықты. Жемістер де піскен. Дәл қасында әдемі көбелектер ұшып қонып жүр. Кенет бір көбелек өрмекші торына түсіп қалды. Құмырсқа оны аяп кетті. Ол торды тісімен қиып тастады. Көбелек оған алғысын жаудырды. Сосын құмырсқа құрттың ағашты кеміріп жатқанын көрді. Ағашты аяп, құртқа қатаң ескерту жасады. Құмырсқаны көрген құрт қаша жөнелді. Құмырсқа ағашқа осылайша қамқорлық танытты. Мәтін түсінікті болса, бізге түсініксіз және де жазылуы қиын сөздерді табайық. Бұл жерде ұшып қонып сөзі жиі кездесе бермейді және кенет сөзі. Ал қалған сөздердің барлығы сіздерге таныс деп ойлаймын. Ұшып қонып сөзі ылғи дефис арқылы жазылады, соны ұмытпайық. Енді мазмұндаманың жоспары. Бірінші, құмырсқаның көбелектерді көруі. Екінші, көбелектің өрмекші торына түсіп қалуы. Үшінші, құмырсқаның көбелекті құтқаруы. Төртінші, құмырсқаның құртқа ескерту жасауы. Мазмұндаманың бірінші бөлімінде құмырсқаның көбелектерді көруі. Бұл бөлімге біз құмырсқаның далаға шығып, көбелекті көргеніне дейінгі бөлімді жазып шығамыз. Екінші, көбелектің өрмекші торына түсіп қалуы. Ол қалай түсіп қалды? Соны жазамыз. Үшінші, құмырсқаның көбелекті құтқаруы. Құмырсқа оны аяп, оның торын тісімен қиып тастағанын жазамыз. Төртінші, құмырсқаның құртқа ескерту жасауы. Құмырсқа құрттың ағашты кеміріп жатқанын көріп, оны аяп, қатаң ескерту жасаған бөлімін жазсақ болады. Міне осы мазмұндаманың жоспары. Мазмұндама жазу үшін бізге ол үлкен көмек екен. Қане осы жоспар бойынша мазмұндама жазып шығайық. Сау болыңыздар.